Жалпақ жауырындылар боз кілемде белдесуде. Жастар спорт кешенде еркін күрестен және әйелдер күресінен 2002 жылы туылған жастар арасында дүбірлі дода бастау алды. Орталық Қазақстанда еркін күрес негізін қалаушы, еліміздің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Жұмажан Әкеновті еске алуға арналған бұл жарыс осымен 26-шы рет өткізілуде. Толығырақ тілші репортажында. Жарыс алғашқы белдесуінен қатысушылар арасында осал балуан жоқ екенін көрсетті. Еркін күрес спортын 13 жасынан жанына сергеткен бойжеткен Қазақстан Республикасының спорт шебері Гүлдана Бекештің айтуынша, бұл өте жоғары деңгейлі турнир. Және дүбірлі додаға спортшылар жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Алайда спортшылар қандай дайындықпен келсе де, Гүлдана әр қарсасына лайықты жауап қайтаруға дайын. Аруымыз бірінші белдесуін бір залда дайындалатын жерлесіне қарсы өткізіп, қарсыласын уақытынан бұрын айқын басымдылықпен жеңе білді. Күресті өте жақсы көрем, осы жарысқа жақсылап дайындалуға тырыстым. Себебі алдымызда Қазақстан Республикасының чемпионаты келе жатыр, ол Азия әлем чемпионатына атбор, соған дайындық жарыстар бұл. Барлық енді ағайымның тренерім артқан үмітін ақтауға тырысамын. Бірінші жекпе-жегім жалпы 10 ай өтті, себебі білетін қарсыласым және өзіміз бір залда дайындаламыз, қателіктерін және де қалай жақсы күреседі бәрін білемін, сондықтан да оңай болды деп ойлаймын. Дегенмен жақсы спортшы тоже. Қаламыздың жастар спорт кешенінің татамиында 21 жасқа дейінгі жастар арасында еркін және әйелдер күресінен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, Орталық Қазақстанда еркін күрес негізін қалаушы Жұмажан Әкеновті еске алуға арналған дүбірлі дода осымен 26-шы рет өткізілуде. Бұл жолғы жарысқа еліміздің 9 аймағынан жиналған үздік жас балуандар қатысып, әртүрлі салмақ дәрежелері бойынша сынға түсуде. Барлығы 130-дан аса қатысушы. Мына үлкен жарыс жақсылап өте берсін, балалар жетістікке жете берсін. Үлкен дәрежеде өтіп жатқан жарыс. Мен бұл жарыстың пайдасы, бұл өзі біздің Қазақстанымыздың бірінші егеменді болып жатқан кезінде басталған нәрсе. Содан бері міне қараңыз, қанша уақыт өтті, қаншама бала тәрбиеленді, қаншама бала чемпион мира болды. Оның арасында қазір ол кезде басталған кезінде ер балалар ғана күресетін, қазір қыз балалар да шығып жатыр, чемпион мира болып жатыр, олимпиадаға барып жатыр. Осы үлкен турнирлардың арқасы деп ойлаймын. Ал жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлері ақпан айының 19-шы жұлдызында белгілі болады. Жүлделі тұғырдан көрінген спортшылар медальдар және грамоталар мен сондай-ақ ұйымдастырушылардың бағалы сыйлықтарына қол жеткізбек. Бекежан Ардақұлы, Рустам Бараев, Наталья Заяц, 5-ші арна.